Қала аумағында кафе мен клубтарда тентектердің төбелесі тыйылмай тұр. Үш күн бұрын кафе алдында жанжал шығып, салдарынан үш адам дене жарақатымен ауруханаға жеткізілген. Осы оқиғаға қатысы бар деген күдікпен қала тұрғыны уақытша ұстау изоляторына қамауға алынып, қылмыстық іс қозғалды. Ал тәртіп сақшылары рейдтік шараларды күшейтіп түсіндірме жұмыстарына кірісті. Себебі түнде қызмет көрсететін мейрамхана клубтарда қылмыс артып барады. Жалпы жыл басынан бері кафе мен бар түнгі клубтардан 230-дан аса шақырту келіп түскен. Нәтижесінде топтық төбелес, жарақат салу, тонау, ұрлық, алаяқтық сынды қылмыстар тіркелген. Көбіне мұндай жағдайлар көңіл көтеру орындарының бейне камералары жоқ тұстарында орын алады, дейді сақшылар. Облыс орталығы Қызылорда қаласында 80-нен астам кафе барлар мен мейрамханалар орналасқан. Аталған мейрамханаларға жыл басынан 230-дан астам хабарламалар келіп түсті. Осыған сәйкес Қызылорда қаласындағы хабарламалар көп тіркелген кафе барларда түсіндірме жұмыстарын жүргізу мақсатында әкімшілікпен кездесу жұмыстары ұйымдастырылды. Кездесу барысында кафе мейрамханалардың әкімшіліктерімен күзетпен қамту, бейнекамерамен жабдықталуы, қауіпсіздік шаралары мәселелеріне ұсыныстар енгізілді.